Достар, сіздер ойлайсыздар, мен қалай видео түсіруім керекпін деп. Сіздер ойланбастан бұрын сіздерге топовый ештеңке керек жоқ, микрофон да не, наушник та керек жоқ. Сіздер негізі телефон болса болды, Nokia емес, бірақ кәдімгі телефон. Сондай телефондармен сіздер видео түсіре аласыздар. Қалай топ болуға болатынын айтайын. Сіздер видео түсіріп жатқанда арасына бір музыка қосып және де А4 или Али KZ или Нұрченалдың видеоларының астынан комментарийынан сіз күштісіз, топсыз деп жазсаңыз, сіздерге лайк басып, подписка етіп, мына кімнің арнасы екен деп тіркеліп, сізге тіркеліп, лайк басып кетеді. Солай сіздер просмотрын көп қылып кете аласыздар. Және де бізде еріншектік болмау керек. Еріншек болсақ, біз күнде видео түсіріп жатқанда сіздерден мынау адам видео шығармай кетті деп, сіздердің каналдарыңызды тастап, басқа бір каналға ауысып кетуі мүмкін. Сіздер сол үшін видео түсірме, күнде түсіріп отыруларыңыз керексіздер.